Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драм театрында танымал режиссер Талғат Теменовтің «Махаббат бекеті» мелодрамасы сахналанды. Премьераны тамашалауға автордың өзі арнайы келді. Бұл қазақ труппасының 33-ші маусымның ашылу рәсімі. Қойылымға дейін бақ өкілдерінің қатысуымен баспасөз мәслихаты ұйымдастырылды. Шығарма авторы мелодрамаға жаңаша леп берген Ақтөбелік театр ұжымына алғысын білдірді. «Махаббат бекеті» кино түсіріліп еді. Осыдан тура 30 жыл бұрын 25 майда 1994 жылы Қазақстанның барлық қалаларында «Махаббат бекетінің» премьерасы болып еді. Өзім мен өз киноларымды көрмейтін, өз кітабымды оқымайтын, өз спектакльдерімді қарамайтын адамның бірімін. Тіпті повестің кейде не туралы жазған еміс-еміс қана догадаться етемін, әйтпесе оны ұмытып қалдым. Бірақ Ертайдың қандай постановкасын сіздермен бірге барып көрсем деген жұқалтаң бір үмітім бар. «Махаббат бекеті» мелодрама жанрындағы фильм. Ол Теменовтың «Гүлназ» повесі бойынша түсіріліп, 1993 жыл жарыққа шықты. Сюжеті үш бұрышты махаббатқа негізделген. Шығарманы сахналау үшін облыстық театр ұжымының әртістері де біраз еңбектенді. Қоюшы режиссер Елтай Кемал. «Махаббат» деген ұғымды біз сол уақытта тұрмыс тіршілікке кеткен кезде көрінбей қалған тақырыпты жандандыруға, немесе бір сондай ғашықтардың бір сондай бір керемет естеліктеріне тұратын сондай бір үлкен фильм болды бұл. Жастардың бәрі ғашық болды сөз үшін айтқан кезде. Мүмкін мен содан сол көкейде қалған бала кездегі, я болмаса студент кезіміздегі мен мүмкін арманым шығар ішімдегі. Осы біздің Ақтөбенің театрына, жалпы осы Ақтөбенің көрермендеріне, жастарына соның ішінде осы тақырыпты таңдағанның басты бірден бір себебі де сол болды. Басты рөлдегі Гүлназды қазақ труппасының әртісі Аружан Базарбаева мен Мөлдір Ғанибекова сомдады. Оралды Әділет Мұхтар, ал Жеңісті Айдархан Мырзалы ойнады. Қалың көрермен қойылымды жылы қабылдады. Райгүл Еншібай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.